Қазақстан батыс пен шығысты байланыстырушы бірегей алаң. Шанхай ынтымақтастық ұйымының Астана саммитіне арнайы келген Түркияда тұратын қандасымыз әлемге әйгілі кинопродюсер Надира Ахунова осындай пікір білдірді. Ол халықаралық деңгейде деректі сараптамалық фильмдер түсірген білікті маман. Надира Ахунованың HBO мен бірлесе түсірген генетикалық паспорт деректі фильмі Эмми сыйлығын иеленген. Қазір Қазақстан бүкіл әлемде үлкен рөл ойнап жатыр. Батыс пен шығыс арасындағы медиатор бірегей алан. Ешкімді жақтамайды, ешкімді ақтамайды. Қазақстан, яғни ежелден батыс пен шығысты жібек жолын айтсақ, сол кезден бастап біз транзитный коридор ретінде келе жатырмыз. Қазірде солаймыз. Батыс Қытай, батыс Европа, біз Европа мен шығысты Қытайды жалғап келе жатқан мемлекетпіз. Біз барлық көршілермен татуымыз. Экономикамыз үшін өз міндеттерімізді атқарып келе жатырмыз.